армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Теміртау қаласында әлі күнге дейін өндірістік қалдықтар азаймай отыр. Өткен жыл аймағымызда жалпы көлемі 10 мың тоннадан астам қоқыс бар екендігі анықталған. Ал Қарағанды қаласының барлық мектептері қоқысты сұрыптап тастау жүйесіне ауысты. Мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған мектеп-интернатында республикалық эко-челлендж гранттық байқауының алғашқы кезеңі басталды. Прышахтинск елді мекенінде мемлекеттік қызмет жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Шаһар тұрғындарына жергілікті атқарушы орган өкілдері кеңес берді. Өткен жылы аймағымызда жалпы көлемі 10 мың тоннадан астам қоқыс бар екендігі анықталған. Сондай-ақ өңірдегі ең қауіпті экологиялық аймақтардың бірі Теміртау қаласында әлі күнге өндірістік қалдықтар азаймай отыр. Ал биыл облыста экологияны жақсартуға 50 миллиард теңге жұмсалады деп жоспарлануда. Полигондарда қатты қалдықтар да өзге қоқыспен араласып төгіліп жатыр. Өңірде 200-дің айналасында қоқыс төгетін орын бар. Оның 35-інің құжаты толық, ал қалғандарының құжаттары толық рәсімделмеген. Қаңтар айынан бастап қатты қалдықтар сұрыпталады дейді облыстың бас экологы. Мамандардың пікірінше, аймағымызда 500-ден астам заңсыз қоқыс орындары белгіленіп, 200-ден астам нысан өңделген. Күн жылған соң бұл орындар тазаланып ретке келтірілмек. Заңсыз қоқыс орындарына қаңтар айынан бастап 31-ші бап экологиялық кодекс бойынша шаралар жүргізіледі. Онда қатты қалдықтардың түзілуінің алдын алу және оларды барынша азайту, қалдықтарды есепке алу мен бақылауға байланысты жұмыстар атқарылады. Облыста Теміртау, Қарағанды, Балқаш, Жезған қалаларында өндірістік қалдықтар көп шығарылады. Соның ішінде ArcelorMittal, Қазақмыс, Қарцемент, Азиацемент сияқты компаниялар бар. Ал өңірдегі өндіріс ошақтарына өндірістік улы газдар мен ауыр металдарды сыртқа шығаруға белгілі мөлшерде шектеу қойылады. Мысалы, ArcelorMittal Теміртауға өндірістік қалдықтарды 254 мың тоннадан асырмауға шектеу белгіленген. Ал экологиялық талаптарды бұзған кәсіпорындарға өткен жылы қомақты көлемде айыппұл салынды. ArcelorMittal Теміртау жаңағы Қазақмыс басқа да шектеуден асқан мекемелер бар, оларға мысалы арсыларға 1,5 миллиард штраф салынды, 2018 жылға сотта қаралды, соттық процестерде 300 миллиондай Қазақмысқа қаралды. Сонымен қатар Шет ауданы Жоғары Қайрақты кентіндегі молибден мен вольфрамның әлемдегі ең мол қоры жинақталған кенішін Қытайлар сатып алғаны жыл басында мәлім болған. Бұған дейін Жоғары Қайрақтыда кен өндірілгенде өңірдің экологиялық ахуалы нашарлаған. Алайда Қытай компанияларының кен орнын қандай технологиямен өндіретіні халыққа әлі белгісіз. Сондықтан өңірдің бас экологы алдағы уақытта бұл сұрақтарға жауап беруге уәде берді. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды қаласының барлық мектептері қоқысты сұрыптап тастау жүйесіне ауысты. Осыған байланысты Теміртауда да аталмыш науқан өз жалғасын тапты. Даму мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған мектеп-интернатында республикалық эко-челлендж гранттық байқауының алғашқы кезеңі бастау алды. Жүлде қоры 1,5 миллион теңге. Даму шектеулі балалар үшін бүгінгі күн мерекедей. Себебі олар білім алатын ордаға сырттан қонақ жиі келмейді. Бұл бүлдіршіндерге ерекше күтім мен арнайы тілдесу тәсілі қажет. Дегенмен көздерінде от жанып тұрған сәбилер барынша белсенділік танытты. Келген қонақтарға ерекше қойылым қойып, тіпті би де биледі. Ал экостайл бұрышын әжесімен бірге дайындаған Дмитрий болса, келген қонақтарды қалдықтардан жасалған бұйымдарымен таныстырды. Қоршаған ортаның жас жанашыры ұзақ мерзімді пакеттермен арнайы су құтыларын пайдалануға кеңес береді. Біз әжем екеміз үйде қоқыстарды сұрыптаймыз. Жай қоқыстарды бөлек, пластиктерді бөлек жинаймыз. Облыстық білім басқармасымен бірлесе жүзеге асып жатқан шараның басты мақсаты – балалардың экологиялық мәдениетін қалыптастыру. Ол үшін оқу орындарында түсіндіру жұмыстары, ашық сабақтар мен түрлі квесттер ұйымдастырылып, сонымен қатар мұғалімдердің біліктіліктерін арттыру семинарлары да өтуде. Аталмыш науқан Теміртау қаласының 40-тан аса білім ордаларында іске асырылады. Наши города должны быть чистыми.
Біздің қалаларымыз таза болу керек. Бүгінде қоқыс деген түсінік жоқ. Қатты қоқыс қалдығы деген ұғым бар. Яғни бұл қалдықтар елімізде бір емес, бірнеше рет қайта өңдеуден өту керек. Бұл біздің бюджетімізді, табиғи ресурстарымызды үнемдеуге өз септігін тигізеді. Осы жылдың тамыз айына дейін жалғасын табатын ұзақ мерзімді науқан аясында белсене атсалысқан білім ордалары қомақты қаржы көлемінде гранттарға ие бола алады. 500 мың, 1 миллион, 1,5 миллион теңге ақшалай марапатты Әлия Назарбаеваның өзі ұсынып отыр. Бүгінгі күнге дейін қолдау көрсетіп жүрген әлеуметтік серіктестерде оқу жылының соңына дейін жан-жақты көмек қолын созуын жалғастырады, дейді маман. Экологиялық тәрбие беру болашақтың кепілі деген сөз бекер айтылмаған. Өйткені табиғат бүкіл тіршілік атаулының алтын ұясы, тал бесігі, өсіп өнер мекені. Қоғам дамуы табиғатпен тығыз байланысты. Сол себепті табиғатпен қоғам арасындағы қарым-қатынасты үйлесімді дамуы әрбір адамның денсаулығына, физиологиялық өсіп жетілуіне ауадай қажет екендігін жас ұрпақтың көзін жеткізу біздің басты мақсатымыз. Экологиялық маңызы бар түсіндірме жұмыстары сабақ күнінің соңына дейін жалғасын тапты. Сыныптар макулатура тапсыру бойынша өзара сайысып, ең көп қатты қоғыс қалдығын жинаған командаға бір жәшік алма табысталды. Оқушыларды қатты қоғыс қалдықтарын сұрыптауға дағдылау арқылы, олардың ата-аналарына да бұл мәселеге немқұрайлы қарамау керектігін жеткізуге тырысты. Шара барысы дөңгелек үстелмен қорытындыланды. Аягөз Тұрсынбай, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында әкімдерін есеп беру кездесулері басталды. Шахар әкімі Нұрлан Әубәкіров халықпен екі мәрте кездесу өткізеді. 12-ші ақпан күні Қарағанды қаласының әкімі Октябрь ауданының тұрғындарына есеп береді. Кездесу теміржолшылар мәдениет сарайында сағат 15:00-де басталады. Ал 14-ші ақпанда Қазыбек би ауданының тұрғындарымен кездеседі. Есеп беру сағат 15:00-де қалалық әкімдіктің үлкен залында өтеді. Егер кездесуге қатыса алмасаңыз, сұрақтарды жазбаша түрде жіберуге мүмкіндігіңіз бар. Қала әкімдігінің сайтында ұсыныстарды қабылдау бөлімі ашық болады. Бұдан бөлек барлық өтініштер мен ескертулерді мәлімдеу үшін 42-14-09 жедел желі телефоны арқылы жүгіне аласыздар. Еске сала кетсек, өткен жылы қала әкімі Нұрлан Әубәкіров халықпен дәл осылай екі кездесу өткізді. Онда тұрғындар азық-түлік бағасының қымбаттауы, әлеуметтік тұрғын үйге кезектің ұлғаюына, қоғамдық көлік жұмысындағы келеңсіздіктерге және тағы да басқа мәселелерге алаңдаушылық білдірген болатын. Қарағанды қаласының тұрғынынан 66 келіден астам марихуана тәркіленді. Облыстық полиция департаментінің қызметкерлері мәлімдегендей, 31 қаңтар күні жедел іс-шаралар жүргізу барысында тәртіп сақшылары 39 жастағы ер азаматты құрықтады. Марихуана үйдің аумағынан табылған. Аталған фактіге байланысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 296 бабы 4 тармағы, яғни ірі мөлшердегі есірткі заттарын заңсыз сақтау бабымен қылмыстық іс қозғалды. Күдікті уақыт жастау изоляторына қамалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Аталған факт полицияда тіркеліп, тиісті сараптамалар тағайындалды, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Сондай қаламызда автобус май қоймасы ғимаратына соғылды. Оқыс оқиға нөмірі 5-ші автопарктің аумағында орын алған. Темірге қысылып қалып, зардап шеккен қоғамдық көлік кондукторын құтқарушылар шығарып алды. Төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша, оқиға 30 қаңтар күні кешкі 5:30 шамасында болған. Мерседес маркалы жолаушы тасымалдаушы автобусын тежегіші істен шығып, май қоймасы ғимаратына соғылған. Темірге қысылып қалған 1982 жылғы кондуктор әйел құтқарушылардың көмегімен шығарылып, жедел жәрдем бригадасына тапсырылды. Оқыс оқиғаның мән-жайы анықталу үстінде. Ал Пришахтинск елді мекенінде мемлекеттік қызмет жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Шаһар тұрғындарына жергілікті атқарушы орган өкілдері кеңес берді. Сондай-ақ бұл шарада электронды үкімет порталының артықшылықтары түсіндірілді.
Қала тұрғындары үшін осынау жәрменкенің берері көп болды. Тұрғындар шара барысында жол, жер мәселесі, тұрғын үй, білім беру, коммуналдық шаруашылық, спорт, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар төңірегінде өздерін толғандырып жүрген сауалдар бойынша кеңестер алды. Тиісті сала басшылары мемлекеттік қызметтің тиімді тұстарын түсіндіріп берді. Ответили быстро. Вопрос был по поводу дорог. Сұрақ жол туралы болды. Жолдың жарамдылық мерзімі, тексеретін сапасы жайлы. Қанағаттандырылмаған жағдайда қайда баруға болады және керекті номерлерді берді. Жөнделген жолдың жарамдылық мерзімі 2 жыл екен. Жәрменкеге қатысқан мемлекеттік мекеме қызметкерлері тұрғындарға қазіргі кезде электронды жүйе бойынша көрсетілетін мемлекеттік қызмет түрлерімен таныстырды. Негізінен көпшілікті жер теліміне қол жеткізу, жеңілдікпен баспана алу, жұмыспен қамту сияқты сауалдар қызықтырды. Бөлімін атқаратын қызметі мектепке дейінгі білім беру, тәрбиелеу және тәрбиелеу қызметі бойынша толықтай электронды жүйеге көшті. Сол себепті адамдар қазір қызмет алушылар өз үйінде отырып осы қызмет ала алады. Сондай-ақ жәрменкеде мемлекеттік қызметтің кез келген түрін алуға байланысты ақпарат беретін қосымша көмекші құралдар мен буклеттер таратылды. Мұндай шара алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Әжірқын Сейсен, Айдын Жаққандастан, Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа хоккей клубы сырт айдында жеңіліс тапты. Кеншілер ұжымының бұл жолғы қарсыласы ресейлік Рязань клубы болды. Қос мықты арасындағы бәсеке 3-2 есебімен айдын қожайындарының пайдасына шешілді. Әдеттегідей жерлестеріміз ойынды қарқынды бастады. Бірнеше шабуылдар ұйымдастырып көрді. Алайда еш нәтиже шығара алмады. Кездесудің алғашқы кезеңінде есепті бірінші болып айдын иелері ашты. Есеп 1-0. Ал екінші кезеңде қос ұжымның жойқын шабуылдармен алмасу сәті көп болды. Бірақ бұл кезеңде ешқандай команда таблодағы есеп көрсеткішін өзгерте алмады. Үшінші кезеңде рязандықтар қарқынды бастады. Тіпті айдын иелері кеншілер қақпасын екінші рет бағындырып есепті еселей түсті. Соғылған қос шайбаны қарағандылық оғландар жауапсыз қалдырмады. Артур Сарваров пен Павел Махановский қатарынан 2 рет қарсылас топтың қақпашысын қапы қалдырып есепті теңестірді. Кездесудің негізгі уақыты тең есеппен аяқталды. Қос ұжым овертаймға шықты. Алайда қосымша уақытта да жеңімпаз анықталмады. Сол себепті кезек буллеттер сериясына берілді. Бұл жерде айдын иелері мергендіктермен көзге түсіп 5 соққының 3-ін қақпаға соққан еді. Ал жерлестеріміз болса тек 2 шайбаны ғана соғып үлгерді. Осылайша бұл бәсеке 3-2 есебімен ресейлік ұжымның пайдасына шешілді. Өте тартысты кездесу болды. Қарсылас команданы жеңісімен құттықтаймын. Ойын туралы айтатын болсам, көп қателіктер болды, бірақ жігіттер соған қарамастан аяғына дейін ойнап шықты. Біз енді келесі ойындарға дайындалатын боламыз. 48 ойыннан кейін кеншілер командасы турнирлік кестеде 1 саты төмендеп 14-ші орынға орналасты. Естеріңізге сала кетейік, арқа жігіттерінің келесі ойыны 2 ақпан күні Саров клубына қарсы өтетін болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ғайын, бүгінгі арнамызға түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 45-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.